Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда мен Айолым Күлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнырқызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Арыс қаласының әскери бөлімінде келісім шартпен жұмыс істейтін ефрейтор өз басына оқ атқан. Әскери қызметкер аман ба? Қылмыстық іс қозғалды. Алматы облысында су құбырын тексеру үшін құдыққа түскен үш адам қаза тапты. Бүтін бір елді мекеннің қабырғасын қайыстырған қайғылы жағдай қалай болған? Жет ай бұрын Талдықорғандағы жатақханада жұмбақ жағдайда көз жұмған студент қызға қатысты іс неге созбалаңға салынды? Марқұмның туыстары әділдік іздейді. Түркістан облысына қарасты Арыс қаласының әскери бөлімінде келісім шартпен жұмыс істейтін ефрейтор өз басына оқ атқан. Ақпаратты елдің қорғаныс министрлігі растады. Оқиға 16 қыркүйек күні тәуліктік кезекшілікті атқару кезінде болыпты. Алдын ала ақпарат бойынша оның мұндай әрекетке баруына отбасындағы жанжал себеп болған көрінеді. Травматикалық қарудан жарақат алған әскери қызметкер қазір аудандық ауруханада жатыр. Аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалып үлгерді. Еске салайық, бұған дейін Жезқазғанда да мұндай факты тіркеліп, әскери бөлім офицері өзін кездейсоқ атып алған еді. Жарақат алған әскери қызметші аудандық ауруханаға уақытылы жеткізіліп, керекті медициналық көмек көрсетілген. Қазіргі таңда келісімшарт бойынша әскери қызметшінің жағдайы тұрақты ауыр деп бағалануда. Өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Жарақат алу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу іс-шаралары жүргізілуде. Атырауда 8-ші сынып оқушысы өз-өзіне қол салды. Жантүршігерлік оқиға 10-ші қыркүйекте болған. Қазір құзырлы орган оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр. Қаршадай қыздың мұндай әрекетке баруы мүмкін емес деген оның жақындары жағдайдың қалай болғанын түсінбейді ал. Атыраулық әріптесім Жұлдыз Қайратқызы нақтырақ айтады. Бірнеше күннен бері әлеуметтік желіде тараған ақпаратты бүгін полиция растады. Қаладағы орта мектептердің бірінде 8-ші сынып оқушысы кешкілік уақытта өз үйінде көз жұмған оқуда озат, алғыр, үнемі жарқын мінезді жүретін оқушының мұндай әрекетке барғанын естіп, ұстаздары да аң-таң. Өйткені қыз бала сол күні сабаққа қатысыпты. Мұғалімдері ол күні оқушының ешқандай оғаш қылығын байқамадық, мінез құлқысынан өзгеріс көрмедік дейді. Оқушының ешқандай осыған дейін жаңағы өрескел қимылын я болмаса ол туралы бір жаман пікіріміз болған жоқ. Мектептің жақсы оқитын оқушысы жаңа ақ көңіл, енді басқа да бір қылықтарын көрген жоқпыз. Енді бұның себебі не екенін өзімізге де беймәлім болып отыр қазіргі таңда. Буллинг болды деген ол өтірік. Қазір полиция аталған іске қатысты іс бастап үлгерген тергеу қылмыстық кодекстің өз-өзін өлтіруге дейін жеткізу бабымен қозғалды. Әзірге оқушының мұндай әрекетке не үшін барғаны белгісіз. Атырау қаласындағы жасөспірімнің өз-өзіне қол жұмсау дерегіне қатысты қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалды. Іске қатысты кешенді тергеу амалдары жүргізілуде, өзге ақпарат тергеу мүддесіне сәйкес жариялауға жатпайды. Айта кетейік, аталған оқиғадан соң өңірдегі барлық білім беру ұйымында түрлі түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, әлім жеттікке қарсы күрес шаралары күшейтілді. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан. Бір-бірін құтқарамыз деп құдықтан шыға алмай қалған Алматы облысы Кеген ауылында қайтыс болған үш бірдей азаматтың туыстары осылай дейді. Бүтін бір елді мекеннің қабырғасын қайыстырған қайғылы жағдай кеше болыпты. 43 жастағы ер адам су құбырын тексермекші болып тереңдікке түскен. Артынан 15 жастағы баласы мен көршісі де аттанған екен, сөйтіп үшеуі де үйге қайта оралмаған. Олардың өліміне не себеп болды? Тұрғындар су құбырын неге өз бетінше жөндеуге кіріскен? Әріптесім Майкерім Пернебек оқиға орнына барып келді. Дүйім жұрттың жағасын ұстатқан қайғылы жайт кеше кешісін Кеген ауылында болған. Сағат 6-лар шамасында үш азамат құдыққа түсіп, 2 сағаттан кейін олардың денесі табылған. Ойламаған жерден болған оқыс жағдай Айтбаевтар әулетіне орын толмас қасірет алып келді. Марқұмның әпкесі отбасының ер азаматтарынан айырылғандарын айтып, көз жасын тыя алмады. Екі бірдей бауырымнан көз алдымда, арыста екі бірдей бауырымнан айырылып қалып отырмын ғой енді. Несін алдында жүретін ғой енді, сол далада жүрген деп ойлап қалдым. Сон аралында бір 10 минут болды, мына кісілер келді. Ойбай Серікбай барма деп сөйтті. Жоқ, жоқ дедік, содан сол анағаның
баласы көп қойған ба, төрі сәтелер көрген ба, ана қалыжысты бір аяқ кейім жатыр деген сияқты. Атыда берілмеген бұл көше тұрғындары кешелі бері қара жамылып қанжытып отыр. Дәл осы құдықтан кеше үш бірдей адамның денесі табылды. Бір қарағаннан бұны бірден су құбыры екен түсінбейсін, себебі дәл көшенің ортасында орналасқан, әдетте мына топырақ жабындысымен жабылған және де негізгі жолдан төмен орналасқан. Суға зар болған үш азамат кеше өз бетімен ақауды тексеріп көру үшін түсіп, сол күйі қайта шыққан жоқ. Олардың суға қалқып шыққан заттары мен аяқ киімдерін көрші бала анықтап дабыл қақты. Алдала болжам бойынша үш азамат уланудан көз жұмды, себебі құдықтың бетін бір жармайдай топырақпен көміліп тұрған екен. Ал қауіпсіздік нормаларына сәйкес су құбырларын жауып тұратын қақпақта ауа айналымын қамтамасыз ететін тесіктер болуы шарт. Мына жол салынғанына жоқ кемінде 6 жыл болды. Асфальт төселгелі бері. Асфальт төселгелі бері бұл колодецтардың, су құбырының колодецтарын ешкім бақыламаған. Су құбыры мекемесі бар, жол инспекторы бар, одан кейін ЖКХ кеген аудандық ЖКХ бөлімі бар. Солардың бәрі осы уақытқа дейін 6 жыл бойы қайда қараған? Дәл қазір мына үйде отағасынан айырылып отыр бір отбасы, ал ана үйде бір отбасының шаңырағы ортасына түсіп отыр. Кім кінәлі? Кімді кінәлаймыз? Ауыл тұрғындары су болмай қалса өзіміз жөндейміз, өйткені мамандар уақытылы келмейді дегенді алға тартты. Ал оқиға орнына жеткен жауапты мекеменің басшысы мұны жоққа шығарып отыр. Айтуынша, олар жұртшылықпен үнемі түсіндірме жұмыстарын өткізіп жүр. Десе де қауіпсіздікті қадағалап тексеріс жүргізуге асықпаған көрінеді. Кез келген адамға құдықтың бетін ашуға рұқсат жоқ деген компания өкілі су құбырын тек арнайы қызметкерлер тексеретінін жеткізді. Бізге ешқандай хабарлама берілген жоқ. Егер бізге хабарлама берілген жағдайда, біз авария болған жағдайда біз жасап береміз. Арнайы аварийный служба бар. Жалпы ескертулер барлық әлеуметтік жерлерге де, ескертулер жарнамаларға да жазылған. Біздің колодцысқа, кеген су құбырына қарасты колодцыстарға ешқандай адам ашуға және ішіне түсуге рұқсат жоқ. Ол тек біздің қызметкерлер арнайы келіп өздері ашып өздері жұмыс жасайды ішінде. Биылғы жылы жол мекемесі арқылы техникалық құжаттама жасалып жатыр. Келесі жылдың бюджеттік өтінім беруге. Осы люктар және басқа да жолдар жасау бюджеттік өтінім берілген. Қара жамылған отбасына аудан әкімі де келіп көңіл айтты. Қайғылы оқиға қауіпсіздік ережелерін ескермегендіктен болған деп отыр ол. Ауылда су тапшылығы бары анық, бірақ мәселе шешімін тауып келеді деген аудан басшысы ендігіде қауіпсіздікке қатысты бірнеше басқармаға тапсырма берілгенін айтып сендірді. Арнайы мамандар кешелі бері РОВД-дан да, прокуратурадан да, КНБ-дан да жаңағы келіп, біздің медиктардан да бастап, бүткіл экспертизаны алып жатыр. Ол не жағдайда болды, қазір анықталады. Ал енді бұндай жаңағыдай колодецтердің төмен орналасқан сияқты, қазір мен кеше осы аудан әкімі орынбасарына да тапсырма берілді. Ол енді бұғанға дейін де ескеріліп келе жатқан жұмыстар болатын. Бірақ бұндай жағдай болады деп ешкім ойлаған жоқ. Бір ғана қараусыз құдық үш адамның өліміне себепші болды. Ауылдағы ағайын бұл қаралы оқиға жергілікті биліктің жауапсыздығынан болды десе, енді біреулері бұл жайт басқаларға сабақ болды. Тұрғындарды абай болуға үйретті деп отыр. Әйкерім Пернебек, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы, Алматы облысы. Талдықорғанда белгісіз жағдайда қайтыс болған студент қыздың туыстары әділдік сұрайды. Олар тергеудің созбалаңға салынып кеткенінен наразы. Қайғылы жағдай ақпан айының 28-і күні болған еді. Содан бері 7 ай өтсе де қылмыстық істің мән-жайы әлі анықталмаған. Меруерт Сабыртай мәселенің анығын айтады. Жазира Тоғаспаева жалғыз қызынан айырылғанына әлі де сене алар емес. 9-шы сыныпты бітірген Заринасы үлкен арманның жетегінде қалаға оқуға аттанған еді. Таңдауы Талдықорғандағы инновациялық колледждің филология факультетіне түскен. Алайда арада 6 ай өткенде Зарина оқу орнының жатақханасында белгісіз жағдайда көз жұмды. Міне 7 ай болды. Маған әлі жұмбақ, неден қайтыс болды? Бір ақиқат болу керек қой. Осы уақытқа шейін бір шеті шығу керек. Іс тергетіліп жатыр дейді. Міне каждый же неше айдың жүзі болды, есіктерін қағып барамыз. Ешқандай әлі ақиқат жоқ. Медициналық сараптама қыздың уланғаны туралы қорытынды шығарған, бірақ туыстары мұнымен келіспейді. Өйткені анасы сол күні ғана қызымен кездесіпті. Ешбір сырқаты тіпті уайымы да болмағанын айтады. Жатақханада не болғаны әзірге белгісіз. Бойжеткен коменданттың бөлмесіне өз аяғымен кіріп, содан шықпаған. Бір емес екі жедел жәрдем келгенімен қызды аман алып қалуы мүмкін болмапты.
Записты ашып көрген болатынбыз студенттер қарап. Жана, яғни, қалай болды, не қандай инцидент болғанын камера барсын байқадық енді. Камерада, жаңағы енді қызымыз Зарина өз аяғымен жүріп, ойнап, көліп жүр ой ерде. 19-27 шамасында. Соңғы сәті 20-03-де файе комнатасынан шығады. Сол ерде 2 секундқа комендант есік жағында тоқтайды. 2 секундқа одан арғары өтіп кетіп, қайтып кіреді жаңағы 20-04-те кіреді бала. Комендант комнатасына сол кіргеннен біз сол ерден қызымыздың денесін алдық. Жәбірленушінің заңды өкілі әділ тергеліп жатқанына күмәнмен қарайды. Айтуынша жатақханадағы бейне жазба жоқ болып кеткен. Сондай-ақ Зарина қолданған телефон нөмірінен келген СМС хаттар да өшірілді. Ал департаменттегілер тергеудің ұзаққа созылуын қосымша сараптаманың тағайындалуымен түсіндірді. Біз бойынша жатақханадан алған бейне жазба қылмыстық іске тіркелді. Қазіргі таңда жәбірленушінің заңды өкілінің өтінішімен қосымша сот дәрігерлік сараптама тағайындалды. Іс бойынша тиісті тергеу әрекеттері жүргізілгеннен кейін заңды процессуалдық шешім қабылданады. Өзге де ақпарат Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 201-ші бабына сәйкес жариялануға жатпайды. Полицейлер қылмыстық істі тергеу уақыты заң аясында ұзартылғанын мәлімдет, ал жақындары қосымша сараптамалар жүргізуді сұрайды. Өйткені мәйітті жуындырғанда оң көзінің маңынан соққы ізі мен астыңғы ернінің ішінен жарылып кеткенін байқапты. Мадина Оқас, Меруерт Сабыртай, Мирас Анитов, Алматы телеарнасы, Жетісу облысы. Қазақстан Германияға тауардың 100 түрі бойынша экспорт көлемін арттыруға мүдделі. Қасым Жомарт Тоқаев Азия мемлекеттері басшыларымен Германия федералдық канцлерінің кездесуінде неміс еліне құны 580 миллион доллар болатын өнім тасымалдауға дайын екенін мәлімдеді. Президенттің сөзінше алдымен бірлескен өңірлік жобаларды тиімді іске асыру есебінен сауда көрсеткішін арттыру, тауарлар номенклатурасын кеңейту маңызды міндет. Содан кейін энергетикалық саладағы ынтымақтастықты кеңейтуді келесі басымдық ретінде атады. Будучи надежным. Германияға энергетикалық ресурстардың сенімді әрі жеткізушілерінің бірі ретінде Қазақстан неміс нарығына мұнай экспортын арттыруға әзір. Көмірсутегін ұзақ мерзімді және тұрақты жеткізуді қамтамасыз етуде германиялық серіктестеріміздің қолдауына алдағы уақытта да сүйенеміз. Елдеріміздің орнықты дамуы үшін энергияның баламалы көздеріне ауысудағы бірлескен қызметімізді жандандыра түсу маңызды деп санаймын. Сутекті энергетика саласында өзара тиімді ынтымақтастық орнатуға дайынбыз. Содан кейін Қасым Жомарт Тоқаев қауіпсіздік және жасыл энергияға көшу, су ресурстарын сақтау мәселелерін көтерді. Президент климат өзгеруінің салдарымен күресу, экологияны жақсарту, су энергетика саласының тиімділігін арттыру мәселесінде Германия ұзақ жылдар бойы Орталық Азия елдерінің сенімді серіктесі болып келе жатқанын айтты. Бұдан бөлек күрделі геосаяси жағдайда қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету мәселелері көп жақты ынтымақтастықтың бір бөлігі ретінде ұдайы назарда болатынын атап өтті. Казахстан готов принять самое активное участие в процессе реформирования. Қазақстан біріккен ұлттар ұйымын реформалау үдерісіне де белсене атсалысуға дайын. Бірқатар дамыған мемлекет, соның ішінде Германия, біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты мүшелерінің қатарында болуға әбден лайық. Орайлы сәтті пайдалана отырып, 2027-2028 жылдары біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне кандидатурасын ұсынған Қырғыз Республикасына табыс тілеймін. Қырғызстан Орталық Азияда және одан тысқары жерлерде тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайтуға айтарлық үлес қоса алатынына сенімдімін. Қазақстанда ескі көліктерге салынатын салықтық төлем жеңілдетіледі. Қолданысына 10 жылдан асып кеткен темір тұлпарлардың берешегі кемінде 30%-ға дейін қысқартылмақ. Жаңа өзгеріс қайта пысықталған салық кодексінде көрсетілген. Құжаттағы бірқатар жаңашылдықтар бүгінгі төменгі палатаның комитет отырысында талқыланды. Жобасы осымен сан мәрте өзгерген жаңа салық кодексінің өзгешелігі қандай? Мәжіліс жиынына қатысып келген әріптесім айтады. Жаңа салық кодексінің жаңалығы көп. Ұзақ пысықталған құжатта көрсетілгенде енді азаматтардың артық мүлкі болса, ол үшін мемлекеттік қазынаға қосымша қаржы төлейді. Артық дегенім, атыңызда құны 450 миллион теңгеден асатын жылжымайтын мүлік болса, салықтың ең жоғары мөлшерлемесін өтейсіз. Бұл қатарда бай бағландар тұтынатын қымбат ішімдік, темекі өнімдері мен қымбат теңіз кемелері бар.
Жаңа салық кодексімен елімізде сән салтанат салығы енгізілет. Бұл байлық салығы мына мүліктер үшін салынат. Жиынтық құны 450 миллион тенгеден асатын жылжымайтын мүлік объектілері бойынша мүлік салығының жоғары мөлшерлемесі көзделген. Мұнымен қоса кедендік құны 75 миллион тенгеден асатын жеңіл автомобильдерге акцизбен қосымша салық салу қарастырылған. Тағы бір жаңа жылдық елдегі ескі көліктерге қатысты. Шығарылғанына 10 жылдан асқан автокөліктердің салығын 30%-ға қысқарту көзделіп отыр. Ал 20 жылдан асқан темір тұлпарлардың берешегі 50%-ға дейін төмендетілмек. Ауылдарды өзіңіз білесіз, 100-ден 1000 ондай транспорт қазір бар, 20 жыл бар, 25 жыл бар, ескі Жигули мен москвичтер әлгінгі дейін жүр, көбі халық онымен такси мініп табыс-табы жүр. Сондықтан бұл салған кезде базасын қарайды, құнына байланысты, бұның жылына байланысты. Сондықтан біз осы ескі машиналар бойынша төмендетілген салықты алатын боламыз. Көбі мысалы сынып тұр, бірақ әлгі регистрацияны алынған жоқ Түркиеден. Енді жыл сайын там 10 мыңнан келіп тұрса, істемейтін машинеге ол қиын ғой. Ауыртпашылық дейді, бұл ауыл тұрғындарының өтініштері болып келгендіктен. Жаңа салық кодексінде зейнетақы қорынан төленетін төлемдерді жеке табыс салығынан босату туралы норма да өзгерген. Жалпы ұзақ талқыға түскен құжат бүгінде мәжілісмендердің ойынан шықпады. Бірнеше депутат әлі де болса толықтырулар қажет екенін алға тартты. Кәмшат Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Астана. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Тасқын кезінде төрт түлігімен егістік алқаптары қызыл су астында қалған атыраулықтар тиісті өтемақыларын әлі алмаған. Жергілікті билік шаруаны неге кейінге шегерген? Түркістан облысындағы Қарабұлақ ауылының тұрғындары қол қаны қапқан жағымсыз иіске тұншығып отыр. Мал соятын заңсыз орындарға бақылау бар ма? Тікелей эфирде жаңалықтар. Атырау облысында шаруалар шу шығарды. Олар 5 ай өтсе де 4 түлікке төленуі тиіс өтемақыларын әлі күнге дейін алмаған. Шығынға әбден баттық деген көпшілік бүгін аймақ басшысымен кездесуді талап етті. Аймақ басшысы не айтты? Өңірдегі әріптес баяндайды. Алатаңмен ағы алдына жиналған бұл шаруалар жарты жылдан бері өтем ақыларын ала алмай жүр. Көктемгі су тасқыны кезінде олардың төрт түліктері мен егістік алқаптары қызыл су астында қалып қойған еді. Қазір 45 шаруа қожалықтың шығыны 800 миллионға жақын. Азаматтардың айтуынша бұған дейін құрылған арнайы комиссия тек тал теректердің есебін шығарып, малдың есебін кейінге шегеріпті. Қоражайдың бәрі құлады, теплицаның бәрін су басты, үйдің үшін су басты, түгел екі үй бірдей суға кетті. Мал төрт байталым жаңағы жылқымалы тоғайдың ішінде қалып қойды, ол енді өлтірсін білмеймін әлі. Комиссия келді, талдарды санады, өсіп тұрған. Теплицаны қарады, қоражайыңды қарамайым деді. Осы күнге шейін үндемей келгеніміз енді түсінер деп адамгершілікпен келдік. Енді қыс келіп қалды, енді не істейміз, қайда барамыз? Кімге барамыз? Бірнеше кездесулер болды, ешқандай результат жоқ. Ал енді біздің ең бірінші жанайқайымыз, бүгінгі жанайқайымыз осыңға дейін. Қазір өтемақы төленген жоқ. Біз осы уақытқа шейін, осы жылға шейін біздер бірдеңе сұрадық па үкіметтен? Мына облыс басшыларынан ештеңе сұраған жоқпыз. Біздер де әуелде айтты, мына суды қаладан мына елді мекенді алып қалуымыз керек деді. Сіздер енді не болғанда да өтемақы төленеді, малдарыңызды шығарыңыздар деді. 30 жылдан бері мал шаруашылығымен айналысып келе жатқан шаруа Марат Исламовтың қыстағы мен үйі қызыл су астында қалып қойған. Ал жылқысы мен түйесі әлі күнге дейін табылмапты. Азамат енді оның өтеуін кімнен сұрарын білмейді ал. 40 метр қорам болды, ол құлап қалды. Үйім соңғы 27 майда дизеден суда тұрды. Әлі күнге дейін далада жатырмыз. Енді қыстағымызға келейін десек, ешқандай мүмкіндігі жоқ. Қазір Махамбет, Жылой, Индер аудандарындағы егін және мал шаруашылығы бойынша шығын көлемі 1 миллиардқа жақын. Арнайы құрылған комиссия зерделеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Алгоритмге сай өтемақы беріледі деді салаға жауаптылар. Зардап шеккен шаруа қожалықтарға арнайы комиссиялар барып зерделеу жұмыстарын жүргізіп, оң шешімі берген шаруа қожалықтан тізім біздерге жіберді.
Соған сәйкес бөлінетін қаражатқа жергілікті бюджеттен қаражат бөлініп өтелетін болады. Ауыл шаруашылық басқармасы тарапынан министрлікке тиісті органдар хат жазылды. Жергілікті әкімдік өкілінің жауабы осы. Әзірге шаруалар зерттеу нәтижесін күтуге мәжбүр. Ал 2 сағат бойы аймақ басшысының келуін тапжылмай талап еткен шаруаларға Серік Шапкеновтің өзі үн қатпады. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан. Ауылдың ішін қолқаныға батын жағымсыз иіс жайлап кеткен. Бұл Түркістан облысындағы Қарабұлақ ауылы тұрғындарының бас ауруына айналған мәселе. Жұрттың сөзінше жекеменшік мал соятын алаңдардан келетін иіс бүкіл ауылды алып кетеді. Одан қалды әрқайсынан шыққан қалдық көбіне арықтағы суға тасталатын көрінеді. Мәселен өңірдегі тілшіміз тарқатып айтады. Бұл Қарабұлақ ауылындағы үйден ашылған заңсыз мал сою орнынан шыққан қалдық су. Ол арыққа айналып тіпті ауылға тарап жатқаны көрінеді. Тұрғындар қанша жылдан бері ашық жатқан кәріз суы мен осындай қалдықтардың есінен әбден зәрезап болған. Барлығы осы ауыл ішеді, уланады. Барлығы мен бұна жақтан немен жуады, немен қояды, оны білмейміз ғой біз енді. Мұны істеген невозможно болып кетіп отыр. Мұны терезен ашып жата алмайсыз. Далада жүріп болмайды невозможно. Сайрам ауданында ірі қара мал басы 200 мыңнан асады. Аудан бойынша тәулігіне орта есеппен 3 мыңға жуық мал сойылады екен. Ал үйден ашылған заңсыз орындардың саны 20-ға жуық. Аталған мәселені шешу үшін жауаптылар мал қозғалысын қадағалайтын бекеттер қоя бастапты. Өйткені соңғы кездері өңірде ұрланған төрт түліктерде сойылып жатыр екен. Үлкен малдың сырғасы жоқ болатын болса, олар инспекцияға өтініш беру керек. Инспекция жаңағы комиссия құрады, сол комиссияның шешімімен малдар сырғаланады. Біз енді бұл жұмысты тек қана осы Қарабұлақ ауылында ғана емес, осы жаңағы Манкент ауылы бар, Ақсу кент ауылы бар, Көлкент ауылдарында ары қарап жалғастырамыз. Ал аудандық әкімдік өкілдері ауыл тұрғындарының жағымсыз істен құтылатын күні алыс емес дейді. Өйткені қазір Сайрам ауданында малдың қаны мен сүйегін қайта өңдейтін цехтардың құрылысы жүріп жатыр. Сондай ақ төрт түліктің жүні мен терісін өңдеу және кәдеге жарату бойынша да бірқатар жобалар жүзеге аспақ. Нұркен Әкімхан, Алматы телеарнасы, Түркістан облысы. Созылмалы жүрек жеткіліксіздігі бүкіл әлемнің денсаулық сақтау саласындағы ең күрделі мәселе. Өйткені бұл дертке шалдыққандар саны күн санап артып келеді. Ал оны емдеу жолығандай, дамыған заманда дәрігерлер отаның қай түрі тиімді дейді. Бұл жөнде кардиология және ішкі аурулар ғылыми зерттеу институтының жасанды қан айналым зертханасы мен операция блогы бар кардиохирургия бөлімшесінің меңгерушісі Рүстем Төлеутаевтан сұрап білсек. Рүстем Мұхтарұлы, қош келдіңіз. Саламатсыз. Ең алдымен созылмалы жүрек жеткіліксіздігі туралы айтсаңыз, бұл қандай ауру және ол туа пайда бола ма, жүре пайда бола ма, белгілері қандай? Енді бұндай диагнозбен келетін адамдар қазір жыл сайын көбейіп келе жатыр. Ол кейбір жағдайда туа біткен нақаудың салынанынан болуы мүмкін, бірақ көбінесе жүріп келе пайда болатын нақау ол жаңағы ишемиялық, жүректің ишемиялық ауруының салдарынан болуы мүмкін. Келесі аптада осы үдемелі жүрек жеткіліксіздігін емдеу мәселелері бойынша халықаралық конференция өтейін деп жатыр екен Алматы қаласында. Бұл басқосудың негізгі мақсаты қандай? Қандай зерттеулер ұсынбақ дәрігерлер? Енді бұл үлкен бір конференция болғалы жатыр халықаралық. Бүкіл жаңағы әлемнен жиналып, Қазақстаннан жиналып, жаңағы тәжірибе алмастырамыз. Және өзіміздің жаңадан кейбір технологияларды көрсетеміз, олар өздерінің технологияларын көрсетеді. Сондықтан бір үлкен мәселе осы жаңа күрделі диагноз емдеу мәселелері көтеріледі. Енді айтып кеткендей, Қазақстан, Түркиядан, Италиядан, жаңа Франциядан, көпте жаңа Ресейден де бұл қатысушылар болады. Конференциядан кейін жиналған ғалымдардың барлығы институтқа барып бірнеше ота жасайды екен. Ол қандай оталар және оның ерекшелігі неде? Енді жаңа технологиялардың біреуі осы жүректің созылмалы жетіспеушілігін емдеу тарапынан жаңағы жасанды сол жақ қарыншаның аппараты болады.
сондай аппаратты бір ота болады имплантациясы. Екінші ота ол жаңағы митроклип деген. Осында диагнозда болатын митралды қапашаның жетіспеушілігі болғанда сол кезде қолданылатын бір аппарат. Сонда екі ота болады. Бұрын соңында бұл ота жасалған беді науқастарға? Иә, жаңағы жасанды сол жақ жүрекшеміз, ол біздің институтта 22 жылдан бері жасалып келе жатыр. Бірақ өзінің тәжірибесімен Түркиядан келген өте маманды бір хирург бөліседі. Ал митроклип десек, ол жаңағы Алматыда бірінші рет жасалған, біз осы өңірде, Алматы өңірінде бірінші жасалған деген ота болады. Білуімізше, бұл ота құны өте қымбат. Жалпы медициналық сақтандыру аясында оны тегін жасатуға бола ма? Және тек қана Алматыда жасала ма бұл ота? Жаңағы егер помпа туралы айтсақ, жасанды сол жақ жүрек қарынша туралы, ол тек қана Алматыда емес, ең бірінші ол Астанада үлкен тәжірибе бар. Сондықтан төрт қалада істелінеді Қазақстанда. Соның ішінде Алматы, Шымкент, Тараз, Астана. Айтып кеткеніңіздей, шынымен де өте ең бір қымбат ота болып саналады әлемдегі. Сондықтан ол толықтай жаңағы медициналық сақтандыру қоры бабынан төленеді. Түсінікті. Ақпарыңызға рахмет. Науқастарға шипаңыз дари берсін. Рахмет. Еске сала кетейін, жүрек жеткіліксіздігін емдеу жолдары жайында айтқан кардиология және ішкі аурулар ғылыми зерттеу институтының бөлімше меңгерушісі Рүстем Төлеутаев болды. Біз жалғастырамыз. Қалың көрерменнің көңілінен шыққан «Обо всем без купюр» бағдарламасы жаңа маусымын ұсынады. Қоғамдағы өзекті мәселені көтеріп қана қоймай, түйінін шешуге тырысатын жоба ертең көпшілікке жол тартады. Түрлі саланы қамтитын әлеуметтік бағдарламаны әр сәрсенбі сағат 15:30-да Алматы арнасынан тамашалайласыздар. Осымен бүгінгі айтарымыз тәмәм. Аман сау болыңыздар.